Достар, короче, бүгінгі видеода бұл Майнкрафт жайлы айтамыз. Майнкрафттың қызықтары бәрін жайлы айтатын боламыз. Мен Майнкрафт ойнап жүргеніме мен қай жылы бастадым? Бір тастап, тастап, тастап кетіп жүрдім мен. Майнкрафт ең алғаш 2019 ба ойнадым, примерно 3 жыл бұрын бастағам. Яғни бастап ойнап көргем 3 жыл бұрын. Яғни мен қазір 13 жастамын, 10 жасымда бастаған Майнкрафт. Кәм зеріктеп көргем да, кәм ойнап, бірінші рет ойнаған 3 жыл бұрын. Ема, тоқтаусыз ойын, тоқтаусыз емес, тоқтап ойнап жүрмін. В общем, 3 жыл бұрын да бастаған. Майнкрафт өте керемет. Қазіргі таңда Майнкрафтты ойнаушылар саны 2 миллиард. 2 миллиард адам ойнайды әлемде. Үлкені болсын, кішісі болсын, короче, статистика жағынан да Майнкрафт ойнайтын адамдар саны күрт өскен. 2 миллион миллиард адам ойнайды. 2 миллиард адам ойнайды. Өте керемет, статистика жағы да барлығы жағынан өскен. Майнкрафт ойнайтын адамдар саны да бәрі, бір сөзбен айтқанда, өскен. Өте керемет. Майнкрафт ойнаушылар саны өскен. Бір сөзбен айтқанда, топ саны 2 миллиард адам ойнайды. 2 ой, миллиард адам ойнайды, короче. Осы статистика жағынан 2 миллиард адам ойнайды әлемде. 2 миллиард, енді 2,5 миллиард қосылуы да мүмкін. Майнкрафт өте зат, көп затқа кәм өзі кәм қалай дейік, өте көп көп көптеген затқа баулиды. Мысалға, бірінші ол бізде Майнкрафт бірінші еңбекке, екінші затқа баулиды. Кәм, яғни жалқау болмауға, жалқау баспауға. Короче, осыны жалқауласпауға және де тағы да басқа, бізде тағы да басқа, короче, тағы да басқа заттарға үйретеді. Бір сөзбен айтқанда, Майнкрафт өте керемет ойын, менің ойымша. Сіздердің ойларыңыз қалай, комментарийға жазып кетейік. Менің ойымша осылай өте керемет, кәм бәрін өзі жасаған Майнкрафт. Осыдан 10 жыл бұрын бір шыққан ойын, 11 жыл бұрын, таза өте керемет ойын, кәм өзіме қатты ұнайды Майнкрафт. Free Fire емес, қазіргі таңда мен Майнкрафт ойнаймын, достар. Біріншіден, Майнкрафт ойнап жүрмін. Менің телефонымдағы ойындардың ең кереметі осы. Сіздерше қалай, сіздерге қалай ұнайды, давай жазып кетейік. Статистика жағынан 90% адам ойнайды, балалар. Жо, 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 бұлай емес, примерно статистика жағынан ойнайтындар 60% балалар. Әлем басқа ойын жаза саласың, короче, түсінесіңдер деп ойлаймын. Солай, статистика жағынан да, барлығы жағынан. Ал менің ойымша, өзіме Майнкрафт ойнайды. Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт ұнайды. Майнкрафт, Майнкрафт ұнайды және де Майнкрафт ойнаймын мен. Ойнап та жүрмін, ойнаймын да. Всегда, всегда Майнкрафт ойнайтын боламын мен. Так что, достар, всегда Майнкрафт, всегда Майнкрафт, всегда. Яғни бос уақытта видеоға Майнкрафт түсіремін, Майнкрафт, короче. В общем, бүгін Майнкрафт осындай статистика жағынан да, барлығы жағынан да Майнкрафт өте кеңінен таралған және де кейбір ойындардан қарағанда ең алғашқы шыққан топовый ойындардың бірі. Өзіме өте қатты ұнайды осы ойын Майнкрафт. Сіздер де ойнауларыңызды сұраймын, сіздер де ойнасаңыздар да болады. Ал давайте, сау болыңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып қояйық.